қызмет ету, Шымкент қаласы химия-биология бағытындағы Назарбаев зияткерлік мектебі ашылғаннан бастап жұмыс жүргізіп келе жатқан маңызды бағдарламалардың бірі. Бағдарламаның мақсаты – адами рухани құндылықтарды қалыптастыру, азаматтық жауапкершілік пен толеранттылыққа тәрбиелеу, қамқорлықты қажет ететін жандарға көмектесуге шақыру, қоғам өміріне белсене араласуға үйрету. Қоғамға қызмет ету бағдарламасы мектеп оқушыларынан құралған еріктілер тобы арқылы келесі бағыттарда жүзеге асады. Медиа еріктілік. Мектеп еріктілері медиа еріктілік бағыты бойынша көшеге шығып, қала тұрғындарына қоғамда орын алып жатқан әлеуметтік жағдайлар мен мәселелер төңірегінде халықтың пікірін анықтап, сауалнама алып отырады. Сонымен қатар, әлеуметтік тақырыпта бейнебаяндар түсіріп, әлеуметтік мәселелерді жеткізіп қана қоймай, олардың оң шешімін табуға ұмтылады. Мәдени бұқаралық еріктілік. Мәдени бұқаралық бағыттағы еріктілер әр түрлі қайырымдылық концерттер мен флешмоб ұйымдастырып, мәдени іс-шаралар арқылы көпшілікті әлеуметтік мәселелерге бейжай қарамауға шақырады. Атап айтсақ, 2017 жылы 13 қараша халықаралық мейірімділік күніне орай жүректен жүрекке акциясы аясында қайырымдылық концерт өткізіп, онда көзі нашар көретін балаларға арналған Үміт интернаты мен Саңырау балаларға арналған номер 2 интернат тәрбиеленушілері өнер көрсетті. Жиналған 183 мың көлеміндегі қаражат номер 2 интернат тәрбиеленушісінің еміне көмек ретінде берілді. Тазалық – денсаулық кепілі. Осы оранды ұстанатын экологиялық еріктілер мектеп тазалығына үнемі үлес қосып, мектеп ауласы мен оқу бөлмелерінде сенбілік ұйымдастырып отырады. Мектеп дәлізіне кезекпен кезекшілікке тұрып, оқушылардың аяқ киім тазалығын сақтауын қадағалайды, және де қалалық сенбіліктерге қатысып, тазалықтың жаршысы бола біледі. жылдың 1990 айында табиғатты аялайық атты экологиялық еріктілердің желілік флешмобына қатысты. Флешмобтың мақсаты – халықтың экологиялық мәселелерге көз жұмып қарамай, бірге шешімін табуды үндеу. Әлеуметтік еріктілік дегеніміз – әлеуметтік мемлекеттік мекемелермен бірлесіп жұмыс жасау. Мектеп еріктілері осы уақытқа дейін нөмірі 4 Кәусар интернаты, Бауыржан отбасы үлгісіндегі балалар үйі, Шымкент қосалқы интернаты, көзі нашар көретін балаларға арналған Үміт интернаты, сал ауруымен шалдыққан балаларға арналған кежол оңалту орталығы мен ардагерлер үйінде қоғамға қызмет ету бағдарламасын жүзеге асырып келді. Мектеп еріктілері аталмыш мекемелерге апта сайын барып, онда ағылшын тілі, орыс тілі сабағын, түрлі бағыттағы үйірмелер мен шеберлік сағаттарын өтіп, сан алуан шығармашылық интеллектуалдық іс-шараларды жүзеге асырды. Одан бөлек, еріктілер түрлі мерекелер қарсаңында арнайы концерт қойып, балалардың көңіл күйін көтереді. Мектеп табалдырығында қайырымдылық акцияларын ұйымдастырып, гуманитарлық көмек те ұсынып келеді. Ғылыми еріктілік. Ғылыми еріктілер интернет қорды қажетті ақпараттармен толықтырып, қазақша контентті дамытуға үлес қосып келеді. Одан бөлек, жалпы орта мектеп оқушыларына ағылшын тілі, орыс тілі, математика, жаратылыстану пәндері бойынша сабақ өтіп, IELTS емтиханына дайындалуға қол ұшын беріп отырады. 2019-2020 оқу жылында мектебіміздің Веста еріктілер тобы апта сайын номер 62 Нәзір Төреқұлов атындағы жалпы орта мектеп, 65 Ыбырай Алтынсарин атындағы мектеп гимназияда ағылшын тілі, математика, жаратылыстану пәндерінен сабақ беріп, оқушыларды білім нәрімен сусындатып келеді. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Алия, мен ивент еріктімін. Биылғы оқу жылынан бастап, ивент еріктілікпен айналысатын NIS Volunteers тобының құрамындамын. Біз қалалық, республикалық, халықаралық деңгейдегі әр алуан ивенттерді, яғни іс-шараларды ұйымдастыруға атсалысып,
еріктілік көмек көрсетеміз. Атап айтсақ, 2019 жылы 29 қыркүйек күні қаламызда өткен жылдың ең ауқымды спорттық іс-шарасы Шымкент Marathon 2019 бұқаралық жүгіру марафонына NIS Volunteer Шымкент еріктілер тобы ерекше үлес қосты. Бұл жарыста қала әкімі Ерлан Айтахановтан бастап, жергілікті жүгірушілермен қоса Ресей, Ұлыбритания, Түркия, Венгрия мен Өзбекстаннан 3000-нан астам үміткерлер бақ сынаған болатын. Мектеп еріктілері таң сәрден бастап, соңғы сәтке дейін бар күш-жігерін салып, бүкіл жүгірушілерге қолдау сөздер айтып, әр қашықтықты бағындырған сайын әрмен қарай алға ұмтылуға қуаттап тұрды. Жүгірушілерге қажет кезде су мен дәрі-дәрмек те жеткізіп отырды. Қала тұрғындары мен жарысты ұйымдастырушылар еріктілерге алғысын жаудырып, көтеріңкі көңіл-күй мен ерекше күн сыйлағандарын тілге тиек етті. 2019 жылғы қазан айының 8 мен 9 күндері Шымкент қаласы Лексис Хадиша Шымкент қонақ үйінде өткен International Education Fair 2019 халықаралық білім көрмесі ивент еріктілеріміз ерекше атсалысқан іс-шаралардың бірі. Америка Құрама Штаттары, Ұлыбритания, Еуропа, Азия мен ТМД құрамына кіретін 40 елден 200-ге жуық озық жоғары оқу орындары, тіл мектептері мен білім беру агенттіктерінің басын қосқан бұл шарада еріктілердің кейбірі шетелдік мамандарға аудармашы ретінде көмексінсі, кейбірі келген қонақтарға жол көрсетіп, іс-шара туралы түсінік берді. Келушілерді тіркеу жұмыстарына атсалысты. Ұйымдастырушылар NIS Volunteer Шымкент еріктілер тобының барлығына арнайы сертификат ұсынып, алғыстарын жаудырды. Мектеп еріктілері 2019 жылдың 9 мен 10 қарашасында өткен заманауи дағдыларды дамытып, жаңа заманға сай тұлғаны қалыптастыруға ықпал ететін өзгеріс республикалық жобасына 2 күн бойы еріктілік көмек көрсетіп, ұйымдастыру жұмыстарына атсалысты. Еріктілер таңғы 9-дан бастап келушілерді тіркеп, арнайы есімі жазылған бейджіктерді таратты. Қонақтардың жеке мәліметтерін толықтырып, жобаға белсенді қатысуларына қолдау көрсетті. Практикалық жұмыс барысында қажетті құрал-жабдықтармен қамтамасыз етіп, жобаның жоғарғы дәрежеде өтуіне үлкен үлес қосты.